ба? Айнагүл Мирғалиева 4 баласы және жұбайымен саяжайдағы осы үйде тұрады. Бірнеше жыл бұрын жұмыс іздеп Тайпақ ауданынан Оралға көшіп келген, жиған ақшалары тек саяжай алуға жеткен. Жолдасымның қаусымен отырып 4 баламен үлгі оталам, тек қана 8-9 мыңға дейін бар. Үлгі отыр. Бір жылына 18 жасқа төленеді. Мирғалиевтер отбасы тұрып жатқан саяжайда үйге газ кіргізу басты мәселе. Ол үшін 450 мың теңге қажет. Тұрғындар қаржы жоқтығын айтады. Қыста отынмен көмір жағып күн көреді. Айнагүлдің отбасы қыстық отынға шамамен 150 мың теңге жұмсайды. Саяжай ішінде жол да салынбаған. Светтің де сол проблемалары бар. Жасыратын жоқ. Қатты бір жел болды ма? Болды, 2-3 күн свет сөніп қалады. Сосын балабақша жоқ, мектеп жоқ. Сол жағы кішкене қиын. Бұрын енді ойбай, мынау қалаға жақын. Кішкене арзандау ғой деп алынып қалды ғой енді. Алып алдық қой. Саяжайларға жауапты мекеме бұл аймақтың инфраструктурасын жаңарту қаланың бас жоспарына енбеген дейді. Датшылардың үйлерін как жеке үй болып есепке алмайды, потому что олардың тұрған жерлері пригород дейді ғой, пригород болғанда поймада тұрады. Поймадағы жерлер генпланның сыртында. Генпланның сыртында болғандықтан оларға жаңағы нелерін акиматтар жаңағы мақсатын ауыстырмайды, сол ғана бұрынғы садовый дом болып қала береді. Ресми түрде Оралда 17 мың саяжай учаскесі бар. Онда 11 мың адам тұрып жатыр. Фото қарамайсың ба деймін? Руслан Меделбек, санатор, Налив, Азат Ньюс.